Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде ауыл бағдарламасы. Жүргізушісі мен Абзалбек Азире. Бүгінгі бағдарламада Мұқыр ауылымен танысатын боламыз. Қазір ауыл әкімі Жандос Елтайұлының қабылдауына жазылдық. Ол кісіден Мұқыры ауылы туралы ақпарат алатын боламыз. Құрметті Жандос Елтайұлы, ауылдың қазіргі жағдайы және алға қойған жоспарларыңыз туралы бөліссеңіз. 2021 жылы ауылымызда біраз жұмыстар атқарылды. Көшелердің жөндеу жұмыстары болды, орташа жөндеу жұмыстары. Бізге қарасты Мұқыр ауылдық округіне қарасты 10 жылдық Қазақстан ауылында 2 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді, көше жарық шамдары жүргізілді. Енді биылғы жылға Құдай қаласа бізге осы ауылымызда қалған орташа жөндеу жұмыстары жүрмеген көшелерге асфальт салынады бұйырса, сосын 3 көшеге көше жарық шамдары салынайын деп отыр. Сосын өздеріңізге белгілі мына бізде стадионымыз бар. Стадионымызда жаңағыдай ағамыздың демеушілігімен жаңағыдай не салынды, волейбольный, баскетбольный, футбол ойнайтын спорт алаңы салынды. Жолда келе жатып, газ құбырларын көрдік. Бұл іс қашан қолға алынды және қалай жүріп жатыр? Газ мәселесі бойынша өздеріңізге мәлім, біздің ауылымызға 100% газ тартылды. Құдай қаласа, Алла амандығын берсе, осы жылы қосылуы жоспарланып отыр газдың. Бізге қарасты Қазақстанның 10 жылдық ауылында да құжаттамалары рәсімделіп, проектісі жасалу үстінде. Келешекте 10 жылдық Қазақстан ауылына да газ қосылады. Берген сұхбатыңызға рахмет, уақыт бөлгеніңізге алғыс айтамын. Аман болыңдар. Құрметті Жалғас Сейсенұлы, көріп тұрғанымдай ауылдарыңыздағы спорт саласындағы жетістіктеріңіз аз емес. Солардың бірнешеуін атап өтсеңіз. Алматы облысы бойынша ересектер арасында 1-ші орын және атап өтсек, Алматы облыстық волейболдан оқушыларымыз жүлделі 2-ші орын, республикалық деңгейде ересектер арасында оқушыларымыз жүлделі орындармен оралып жатыр. Бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмам. Келесі ауылда кездескенше.